түркістан қаласында су спорты түрлерін дамытып жоғары деңгейдегі жарыстар өткізуге мүмкіндік туды рухани астананың әкімшілік іскерлік орталығында қазақстанда баламасы жоқ спорттық кешендері бар еске есу каналы салынады халықаралық талаптарға сай олимпиадалық орталық өңірде қолайлы микроклимат қалыптастырып сәулеттілік көркін келтірумен қоса туризм саласын дамытуға сеп болмақ облыс әкімі өмірзақ шөкеев елімізде теңдесі жоқ су кешенінің жаңа басталған құрылыс алаңында болды халықаралық дәрежедегі ескек есу және байдарка спорты бойынша олимпиадалық стандартқа сай орталық 100 гектарға жуық алаңда орналасады каналдың беткі ауданы қырық гектар жалпы ұзындығы 2222 метр каналдың ені 260 метр болса тереңдігі 4 метр болады бүгінде толық сараптау жүргізіліп концепциялық жоба әзірленген спорт кешенінде қонақ үй веложолақ бассейн көрілмендерге арналған табло трибуналар аралдарды қосатын көпір және тағы басқа нысандар орналасады жаңа жоба кенсай қосқорған екі су қоймасынан әкімшілік іскерлік орталығындағы тоғыз және 11 көшеде құрылысы жүргізіліп жатқан канал арқылы келетін жеткізгіш арна болмақ есу каналынан шошқа көл су жүйесіне дейін жеткізу шығару арнасы болады сонымен қатар өмірзақ естайұлы қаладағы 6 жеті және 8 қабатты 14 тұрғын үйдің екі даңғылды қосатын жаңа көпірдің жобаларымен танысты жұмыс барысын баяндаған жауапты мердігеділерге нақты тапсырмалар беріп жобаларға өзгерістер енгізді облыс әкімі қала орналасқан дендра саябақ құрылысымен де танысты 27 гектар жасылау мақта сан түрлі жем ағаштары мен көп жылдық өсімдік түрлері өсіріледі құрылысы жүріп жатқан жасыл бақтың 2360 шаршы метр аумағында гүлдер егіліп баққа талшын қарағайлы қара қарағай қырым қарағайы Шынарсында сынды он ағаш түрлері егілуде мұнда балалар алаңдары субұрқақтар қыз жүзім өсіретін дизайнерлік жоба жасанды көл мен көпірлер салынады өмірзақ естайұлы егілетін көшет санын көбейтіп жасанды көлдің көлемін үлкейтуді тапсырды сондай ақ аймақ басшысы осыдан тура бір жыл бұрын дәл күні алғаш қазық қалған керуен сарай кешенінде болды инвесторлық жоба алдағы наурыз айында толық аяқталып ел игілігіне берілмек қаладағы құрылыс алаңдарын аралаған облыс басшысы жұмыстардың кестеге сәйкес жүргізіліп жатқандығына көз жеткізді құрылыс нысанында 67 техника және 1320 адам жұмыспен қамтылған туристер үшін қызмет көрсететін теңдессіз нысанның құрылысы қарқынды шығыс стиліндегі көп функционалды заманауи туристік қалашық аумағында әртүрлі деңгейдегі қонақ үйлер ұшатын театр мирамханалар, кинотеатр отбасылық ойынсауық кешені шығыс базары тағы басқа ғимараттар орналасады жалпы құрылыстың алаңы 25 кектар гектар ауқымды жерді қамтиды